Кітапта теңдессіз байлық, рухани қазына, дүниенің айнасы, адам жанының серігі дейміз. Ал сол балаң шақтан серігің болған, досың айналған мол кітапты өзгеге құю оңай ма? Ұрпақ үшін құюға болады екен. Осы аптада қоғам және мемлекет қайраткері Мырзатай Жолдасбеков ұзақ жылдар бойы жинаған 9000-нан аса құнды кітаптары мен еңбектерін Елордадағы Ұлттық академиялық кітапханаға тапсырды. Олардың арасында қабырғалы қаламгерлер мен арқалы ақындардың және дипломаттардың өз қолтаңбаларымен берген 1000-нан аса кітап бар. Мырзатайға 415 дана мемориалдық экспонаттарды, кәде сыйлар мен портреттерді және медальдарды да көзі қиып кітапханаға ұсынды. Ақылман ағамыздың айтары бар. Бір пайдасы тема деп осыны бердік. Енді тойға тобы жаман болған жоқ, халық келіп осымызды қолдап жатыр. Енді қалай қидыңыз деп жатқандар бар. Не бір қимайтын. Ол халық пайдаланып отса, ел ұрпаққа пайдасы тиіп отса, бақыт деп ойлаймын. Бәрімізге де құтты болсын. Апта кезет осымен тәмәм, қымбатты көрермен. Қазір сол шарапатты шарадан көрініс қараңыз. Ең бастысы кітапқа деген махаббат суымасын. Айтпақшы, апта кезеттен соң Қазақстан дауысы жобасын көруді де ұмытпаңыз. Өзіңізге ұнаған 16 үміткердің біріне дауыс беріңіз. Әр әулеттің төрінде ұлттық арнамыз қосулы болсын.